Петропавлда облыстық сағындырған әндер аяты ретро-фестиваль өтті. Биылғы думан сахна төрінде өңіріміздің барлық аудандарынан келген күміс көмей жез таңдай әншілердің басын қосты. Олар қазақ вальсының королі Шәмші Қалдаяқов, Дос Мұқасан, Ялла топтарының репертуарларындағы туындыларды орындап, көрермен қауымды бір марқайтты. Толығырақ келесі бейнематериалды. Ретро әндер фестивалінің әр қатысушысы ережеге сәйкес 70-80 жылдарын шлягерлеріне 1-2 нөмерден ұсынды. Тайыншы ауданының намысын қорғауға келген әнші Жанарбек Ескендіров болса, кешті Александр Градскийдің «Как молоды мы были» әнімен ашты. Жалпы бұл күні өніріміздің үздік вокалдық топтары мен әншілері 35-ке жуық туындыны орындады. Соның ішінде қазақ вальсының королі Шәмші Қалдаяқов, Дос Мұқасан, ресей әншісі София Ротару, Мираж, Ялла топтарының репертуарларындағы әндер орындалды. Мұл кезінде 70-80-90 жылдары тамаша-тамаша әндер болды. Әлде айтылып атыр, соны жастар естісін, жастар көрсін, жастар осы әндерді ұмытпасын деп айтқым келеді. Осындай ретро-фестиваль жыл сайын өте берсін дейміз. Жастық шақтар нестеріне алғысы келген жерлестеріміз көптеп жиналды. Аға буын өкілдері кешке қатысқан әншілердің әрқайсысына қошемет көрсетіп, шырқалған әндеріне би билеп көңіл көтерді. Осы концертте көбірек болсын деймін. Бізде кәрілерге осы мен часы келіп тұрамын ес айын. Маған ұнайды. Я уже не первый раз на ретро-площадке. Мен осы ретро алаңға бірінші рет келіп тұрған жоқпын. Маған осы жерге келген өте ұнайды. Жастық шағымды бір есіме түсіріп жасарып қаламын. Тоғжан Ақмағамбетова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.